өндірістегі жазатайым оқиғаларға әкеп соқтыратын негізгі себептер мыналар жәбірленушінің өзінің өрескел абайсыздығы жұмыс жағдайының нашарлығы еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау ережелерін бұзу жол қозғалысы ережелерін бұзу бұл ретте еліміздің бірқатар өнеркәсіптік өңірлерінде атап айтқанда қарағанды шығыс қазақстан қостанай ақтөбе павлодар облыстарында және алматы қаласында жарақаттанудың жоғары деңгейі сақталуда өндіріс орнында зардап шеккендердің басым көпшілігі таукен металлургия кешені кәсіпорындарында және құрылыс саласында байқалады екі мың жылы шетелдік жұмыс күшін тартатын алпыс төрт кәсіпорында мыңнан астам бұзушылық анықталды из них сто семьдесят девять случаев случаев диспропорции оплаты труда оның ішінде жүз жетпіс тоғыз еңбекақы төлеудегі диспропорция жағдайы үш жүз тоқсан тоғыз шетелдіктердің рұқсаттарда көзделмеген жұмыстарды орындау жағдайы екі жүз он талаптарды сақтамау жағдайлары шетелдіктердің білімінің олар атқаратын лауазымдарға сәйкес келмеу жағдайлары екі жүз бес шетелдік жұмыс күшін тартуға рұқсатсыз шетелдіктердің еңбек қызметін жүзеге асыруының жүз елу жеті жағдайы мемлекеттік еңбек инспекторлары төрт мыңнан астам тексеру жүргізіп жеті мыңға жуық бұзушылықты анықтады еңбек саласында төрт мың бес жүз жетпіс үш еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау бойынша екі мың бір жүз үш халықты жұмыспен қамту бойынша жүз қырық тоғыз биылғы жылдың он төртінші қазанына республика бойынша алпыс кәсіпорында бір мың бір мың сегіз жүз жиырма бір қызметкердің алдында бір миллиард жиырма төрт миллион теңге сомасында жалақы бойынша берешек бар оның ішінде ағымдағы жылдың мерзімінде мерзімі өткен 976 қызметкер алдында 14 қаспорында 327 миллион тенге. Жұмыскерлердің алдындағы ең көп берешек Абай облысында 218 миллион, Жетісу облысында 22-9 миллион, және Астана қаласында 19-3 -да миллион тенге ағымдағы жылдың тоғыз айының қорытындысы бойынша еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау саласындағы бұзушылықтар үшін жүз тоғыз лауазымды адам қызметіне босатылды құқық қорғау органдарына жеті жүз қырық төрт жазатайым оқиға бойынша іс материалдары жіберіліп олар бойынша жүз қылмыстық іс қозғалды